Өзгеде жаңалықтары, елдорда айналасы толған қауіпті ор. Инженерлік желілер жүргізілген құдыққа құлап, аяғын сындырып алған тағы бір тұрғын арнамызға арыз айта келді. Оның шағымданбаған жері жоқ. Өзінің шұңқырға түсіп кеткен дәлдеумен әлек боп жүр. Жалпы бас қаланың басты қатері осындай құдықтар. Нысаналы ығыл тарқатады. Абайсызда құдыққа құлап арбаға таңылған алманың сол аяғы мортсынып, оң аяғы көп боп ісіп кеткен. Үш айдан бері жарақатымен алысқан ол, жауаптылардың жазаға тартылу үшін де күш салып жүр. Бірақ ол әрекетінен әзірге нәтиже шамалы. Егер сүйектерім дүзу бітсе, онда жолымның болғаны. Ал қисық бітсе, ақсақ болып қалу мүмкін. Сосын тіземнен де қауіп бар. Одан бөлек омыртқанда да ақау болуы ғажап емес. Алма осы жолмен күнделікті жұмысқа жалғыз қатынайтын, енді қызы жанынан бір елі қалмайды. Оқыс оқиға 26 мамырда болған. Алайда әлі күнге құдықтың айналасы қоршалмаған, қақпағы қимылдап тұр. Зардап шегуші құдыққа жауаптыларды жаз бойы іздеді, ақыры тапты. Бұл АИС атты құрылыс компаниясы. Бірақ олар аз ақшамен құтылуды ойлапты. Бізге сотта дәлелдей алмайсыңдар деп айтты. Одан да 200 мың теңге беріп, сот қиындығынан қашсаңыз деген ұсынысын айтты. Егер соған келсеңіз, істі жабатынын жеткізді. Ал мен кешіріңіз, бірақ жауаптылар толық жазасын алуы керек дедім. Иә, аталған компанияның заңгері зардап шегушіден жазбаша хат түскен теріске шығармады. Арыз әлі қаралып жатыр. Ал әкімдік өкілі жағдайға тікелей жауапты сол мердігер компания және сонымен соттасу керек дейді. Келісімшартқа сәйкес тендерді ұтып алған мердігер компания. Демек құрылыс барысынан бастап нысанды тапсырғанша қауіпсіздігіне жауапты солар. Біз жобаны алдағы жылы қабылдап алуымыз керек. Әділдік іздеп жүрген ананың бірі Перизат. Ол да құдыққа құлап опат болған 13 жасар жалғыз ұлына қатысты шыққан сот үкімімен келіспейді. Мұрагерінен айырылған отбасыға айыпты мекемелер 10 миллион теңге беруі керек екен. Бірақ анасы жауаптыларды лайықты түрде жазаламайынша соңына дейін күресемін деп отыр. Бүгінге дейін адамдар елдің бас қаласында құлап жатса, онда басқа қалалар туралы айтудың өз артық. Ал коммуналдық мекемелер мұйығынан күліп отыра береді. Өткені жазаланбайтынын білет. Әлі күнге дейін қызметі орында сақталған лауазымы да сол. Адамдардың бірі майып болып, енді бірі көзден ғайып болып жатса да, қаладағы құдықтарды мықтауға құзырлы органдар құлықсыз. Міне дәлел. Алма құлаған ордың өзі тұрмақ, қасындағы құдықта ойылып жатыр. Нысаналы ығыл, Жасұлан Жақсай, Жанболат Қобдабай, ұлттық арна.